Раушан, тоқта. Ау, мен 5 минутқа үстіге көтеріліп келейін, е? Телефонымды қалдыр кетіппін. Али хабарласып қалса... Әңгімеден қашпа. Менен құтыла алмайсың. Жоға, қашқан нес, қашпаймын ғой. Шыны менде төбеге барып көтеріп келейін. Қан шағама. Өзің айтасың ба, әлде мен айтайым ба? Нені? Раушан, біз ересек адамдармыз. Жауапкершіліктен қашпа. Егер сен айтпасың, мен айтам. Сонда сіз менің баламның әкесі өскен қалап тұрсыз ба? Өз әкесін табуға ат салысамын. Тегін. Біз әлі екеміз, бір-бірімізді сүйеміз. Ол балалы болатына қатты қонды. Біздің бақытымызға кедергі болмаңыз. Әли баланың өзіне келмес екенін білгенде, қалай бақытты болатын өз көзімен көргім кеп тұрғаны. Бұл бала оныкі болмаса да, басқасы болады. Керек болса, мен оған 10 шақты бала туып беремін. Сенде ұят жоқ екен. Тоқтай тұрыңызшы. Өтінемін, ешкімге ештеңе айтпаңыз. Негізінде өзім айтқым келген, бірақ... Мен сенің жұмысыңды жеңілдетіп, айтып берейін. Нағашымның мұндайға көніп жүргеніне төзе алмайым. Ешкімге айтпаңыз, өзім айтам. Маған да қазір оңай емес. Білгенім кеше ғана. Айтуға қиналсаң, үндемей-ақ кете сал. Себебін табу сен үшін қиын емес сияқты ғой. Иә, дәл солай істеймін. Бірақ сіз араласпаңыз. Мен саған ертеңге дейін уақыт берем. Айтпайды екенсің, өз обалың өзіңе.